Аймак жаңалыктарына ойсак, облыс орталыгында Александр Сергеевич Пушкин атындагы китапханада Согуш ардагери Кенде Алтайдын абыз аксакалы, өлкө шежирешчиси Бошай Китапбаев тууралуу жаңа китаптын тусаукесери өттү. Өнегелі өмүр атты кешке аймак башчысы Ермек Көшербаев да катышты. Өскеменде өңірдің абыз ақсақалы, әрі өлке шежіресі, социалистік еңбек ері, Шығыс Қазақстан облысының құрметті азаматы, болмысы бөлек тұлға, Бошай Кітапбаевтың жаңа кітабының тұсау кесер рәсімі өтті. Өнегелі өмір атты еңбектің тұсау кесер рәсіміне облыс әкімі Ермек Көшербаев та қатысты. Енді мен ол кісіні өзім білетін, өзім танитын, осыдан 10-13 жыл бұрын, 14 жыл бұрын осы облыста жұмыс істеп жүргенде Бошай атамыз, ол кісі авторитеті мол болатын. Әкімдікке келгенде бар болған қызметкерлер, кейбіреулер шошитын, кейбіреулер деген орнынан тұратын. Бірақ ол кісі келгенде ол белгілі болатын, тақсырдатып, тақылдатып, бүкіл кабинеттерді аралап жүретін. Ғасырлық мерейтой қарсаңында қалың оқырманға жол тартқан тың еңбекте Бошай Кітапбаевтың құнды тарихи жазбалары, ой толғаныстары, баспасөз бетінде жарық көрген сұхбаттары, фотосуреттері мен мұрағат құжаттары топтастырылған. Бұл Бошекең туралы, Бошай Кітапбаев туралы айтылатын әңгіменің басы ғана. Әлі мен ойлаймын, Бошекең туралы әлі шығыста, Қазақстанда әлі сан-сан естеліктер, сан-сан кітаптар жазылады. Сондықтан бұл Бошекең деген бұл бағана сөзімді айтып кеттім ғой, бұл қалыпқа сыймайтын Төр Алтайдың төрінде жүрген азамат еді. Бәріміз сағынып қалыппыз. Мына бас қосу соны байқатты. Сондықтан Бошай Кітапбаевтың аты қазағы барда шығыста өлмейді. Төр Алтайда жайнай береді ол кісінің атағы. Олардың орны төреді. Болмысы бөлек Бошай Кітапбаев талай бәйгенің алдын бермеген жүректерді баптаған белгілі атпегі. Ең басты қасиеті бұл кісі халықтың қамын ойлау кішеді. Халықтың қал ахуалын бәрін қадағалап отыратын. Мына жазған кітаптарының барлығы сол халықтың сана сезімін ояту үшін жазған. Шежіре, халықтың үлкен ескідегі адамдары, неше түрлі ғалымдар болған, неше түрлі басшылар болған, солардың бәрін халықтың өзіне таныстырды. Бошай Кітапбаев 9 таңбалы найман, шежіре, айта-айта Алтайды, Бошай ата қартайды, жылы пікіріміз ешқашан өзгермейді атты кітаптардың авторы. Кітап өте дәл орынды уақытында шыққан деп есептеймін. Әкесімен бірге соғысқа кетті, әкесіне бір ешқандай зақым келмеген, өзі сол бір аяғынан айырылып келіп оқуды бітіріп еліне келіп колхозды басқарып, содан еңбек ері атағын алып бүкіл өмірін Алтайға өзінің еліне арнаған азамат. Бошай Кітапбаевтың шежіресі шығыс жұрты іздеп жүріп оқитын құнды мұраға айналған. Қарақат Жақсылық қызы Александр Каримов, Алтай ақпарат,